Қазақ-Қазақстан акциясы жалғасуда. Бұл жолғы шара Бесқарағайдың үнжу маржан сақтайық деген ұранмен Бесқарағай ауданына қарасты Шошқалы көлінің жағасында ұйымдастырылды. Акция қатысушылар соңғы жылдары демалушылардың сұранысы арта түскен көл маңын таза ұстауға шақырды. Шошқалы туристердің қызығушылығына ие болған тұзды көл. Ол Бесқарағай ауданының орталығынан 85 шақырым жерде орналасқан. Таза Қазақстан акциясы аясында аудан басшылығы, белгілі спортшылар, жас отбасылар, аудан депутаттары мен еріктілер Бесқарағайдың інжу маржанын сақтайық деген ұранмен көлдің жағасын тазартты. Акция басталғалы біздің ауданымызда 120-дай іс-шара өтті. Бүгін біз інжу маржан көлінің басына жиналып отырмыз. Бұл жиналып отырған себебіміз, бұл жерде бізде Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп, көптеген өзіміздің жаңағы демалушыларымыз, халқымыз келіп осы жерде демалады. Өйткені бұл көлдің бір емдік қасиеті бар. Минералға бай Шошқалы көлі бір-біріне жақын шағын су қоймаларынан тұрады. Балшығы да емдік қасиетімен ерекше көлге соңғы жылдары тіпті шетелдерден де демалушылар ағыла бастады. Демалушылардың артуымен жағалаудың санитарлық тазалығын сақтау өзекті болып отыр. Акция барысында көлдің жағасы қоқыстан тазартылып, қалдықтарды тастайтын жәшіктер орнатылды. Сегодня также мы приехали. Аудандық мәслихаттың депутаттары, Аманат партиясының аудандық филиалының депутаттары, Беген орман шаруашылығынан және жастар ресурстық орталығы акцияға қатысып жатыр. Бұл шара өте маңызды. Біз оның нәтижелерін көріп отырмыз. Ауылдарды, ауылдық округтерді, саябақтарды, балалар алаңдарын, скверлерді тазарту жөнінде жақсы бастамалар іске асып жатыр. Акцияға қатысушылар игі іс арқылы демалушыларды табиғатты қорғауға және оның тазалығын сақтауға шақыруда. Біздің аудан, яғни Бесқарағай ауданы бұл акцияға толықтай кірісті десек, артық айтқанымыз емес. Жастар да, орта буында, тіпті үлкендер жағы да, бұның барлығы тазалық, табиғатты таза ұстаудың бір үлкен үлгісі деп санаймын. Себебі табиғат анамыз, жер біздің анамыз, табиғат біздің анамыз, барымыз, қолымыздағы байлығымыз осы. Ал байлығымызды бағалап, ұстау және де өз қалпында ұстау адамзаттың өз қолында. Табиғатты қорғау қазіргі қоғамның өзекті міндеттерінің бірі. Қоршаған ортаны таза ұстау баршаға ортақ жауапкершілік. Осы мақсатты ұстанған Таза Қазақстан акциясы алдағы уақытта да жалғасын табатын болады. Нұргүл Садықова, Малика Мұхтарова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.